яғни элементарный чат GPT-ға хотя бы салып мына әр информацияны қазір чат GPT рахат болды ғой, бірақ өте енді жалпақ тілмен сұрауға болады. Қазақ тілін керемет берді чат GPT. Ең маған ұнайтыны чат GPT қазақ тілін неге, өйткені біздің еріншек дейміз ғой, қазақтар жаңағы бүкіл отчетін бәрін жібереді, дипломын жібереді, қазақ үйретіп алдық чат GPT-ді. Баспасөз хатшыларына тіпті рахат болды релиз жасауға. Яғни соны тексеру құралдары өте оңай болып кетті ғой, соны хотя бы ең элементарлы түрде соны тексеруге, мысалы өткен Сауд Арабияда алкоголь ішуге туристік зона бар пайда болады деген ақпарат шықты әлемдік беделді ақпарат құралдарында. Мекемеде дейді. Әлемдік беделді ақпарат құралдары берді оны. Sun Times берді, Британия. Ақыры 4 күннен кейін Сауд Арабиясы, яғни бұл ақпараттың фейк екендігін, яғни әлі ондайға біз келген жоқпыз, оның бәрі өтірік деген ақпаратты Сауд Арабиясының өзіне еді. Бірақ ол енді өтірік болғанда сан оған жауап берді. Көкем, ол өтірік шын емес, сендердің ішіндегі инсайт, яғни бұл болашақта мүмкін болатын нәрсе шығар. Яғни обсуждениеда қоғам талқылады, бірақ оны болды деп берді. Яғни асығыс берген ақпарат. Бірақ енді бұл да фейкқа саналады ғой қанша дегенмен. Яғни осының өзін мысалға жаңағы бүгін мысалы чат GPT-ден сұрақ көрсең, ол саған жаңа жауап береді. Осындай болды, Сауд Арабиясы жауап берді, анау. Яғни элементарлы түрде халыққа айтатын қазақша, орысша, ағылшынша қай тілде болсын, элементарлы тексеріс, яғни бытовой дейміз ғой, ең бірінші деңгейдегі тексерістен өтсек, соның өзі. Ананы айтып керек емес, басқаны айтып. Осыны үйренсе, халық осыны өзі жақсы көреді негізі. Болмаса сол ақпаратты копи-паст ретінде салып мынау шын ба деп іздеуші дейміз ғой енді. Google болсын, Яндекс болсын тексеріп алып, бірнеше ақпарат көзінен шықса ғана иланып, оның өзінде ресми ақпарат көзі болса, бір блогердің бізде мына журналистикада оқытқан кезде мына ақпарат тексердің ба деп сұрайды. Оны анандай кісі жазды деген сияқты. Ол кісі де сен сияқты адам ғой деп мысалға иланбаймыз. Ақпаратты жазып отырған кезде міндетті түрде оның ресми ақпарат көздері нақтылайды, анықтайды, сөйтіп барып тарататынына біз мән беруіміз керек.